Сәлеметсіңдер ме оқушылар, бүгінгі сабағымызда 9 сыныптың алгебра пәні бойынша Әбілқасымова оқулығындағы 8-ші тақырыптың Ф және С деңгейіндегі есептерін бірге қарастыратын боламыз. Ең алдымен Ф деңгейіндегі есептерді қарастырсақ, бірінші 8-де 6-шы есеп теңдеуде шешіңдер. А x-тен 1-тен 2-ге. Бұл есеп бізде қайталанбайтын орналастыру формуласымен шығарылады, яғни ол a-n k тең болады n факториал бөлінген n минус k факториалға. Сонда берілген мәндерді формулаға қойып есептейтін болсақ, x факториал бөлінген x минус 1 факториалға тең, яғни бұл теңдеуді біз 2-ге теңестіреміз. Яғни x факториал бөлінген x минус 1 факториал тең 2-ге. Сонда x минус 1 факториал көбейтілген x бөлінген x минус 1 факториал тең 2-ге. x минус 1 факториал мен x минус 1 факториал жойылып, сонда x тен 2-ге тең болады. Сонда есептің жауабы x тен 2. Келесі екінші есеп. А x-тен 1 2x. Бұл есепте қайталанбайтын орналастырумен шығарылады, яғни осы мәндерді формулаға қойып есептейтін болсақ, x факториал бөлінген x минус 1 факториалға тең, енді осы теңдеуде 2x-ге теңестіреміз, яғни x факториал бөлінген x минус 1 факториал тең 2x, сонда x минус 1 факториал көбейтілген x бөлінген x минус 1 факториал тең 2x. Аламдағы x минус 1 факториал мен бөлімдегі x минус 1 факториалдар жойылып, сонда x тең 2x-ге тең. Бірақ x тен 2x-ге тең бола алмайды. Сол себепті бұл есептің жауабы жоқ. Келесі 8-де 6-шы есеп теңдеуде шешіңдер. А x-тен 2x. Бұл есепте қайталанбайтын орналастырумен шығарылады. Сол себепті мәндерді формулаға қойып есептейтін болсақ, x факториал бөлінген x минус 2 факториал. Енді бұл теңдеуде 2x-ге теңестіреміз. Сонда x минус 2 факториал көбейтілген x минус 1 көбейтілген x бөлінген x минус 2 факториал тең 2x. Алымда x минус 2 факториал мен бөлімдегі x минус 2 факториалдар жойылып, x минус 1 көбейтілген x тең 2x қалады. Енді жақшаны ашатын болсақ, x квадрат минус x тең 2x. Сонда x көбейтілген x минус 3 тең 0, x тең 0, x тен 3 деген мәнді шығады, бірақ x тен 0 деген мәнді ала алмаймыз. Сол себепті бұл есептің жауабы 3-ге тең. Келесі 4-ші есеп а x-тен 2 тең 3x плюс 2. Бұл есепте қайталанбайтын орналастырумен шығарылады. Сонда а x-тен 2-ні формулаға қойып есептейтін болсақ, x факториал бөлінген x минус 2 факториалға. Енді осыны 3x плюс 12-ге теңестіреміз. Сонда x минус 2 факториал көбейтілген x минус 1 көбейтілген x бөлінген x минус 2 факториал тең 3x плюс 12. Алымдағы x минус 2 факториал мен бөлімдегі x минус 2 факториалдар жойылып, x минус 1 көбейтілген x тең 3x плюс 12 қалады. Енді теңдеуде шешсек, x квадрат минус x тең 3x плюс 12, сонда x плюс 2 тең x плюс 2 көбейтілген x минус 6 тең 0. Сонда x тен 6-ға тең болады. X тен минус 2 деген мәнді біз ала алмаймыз. Сол себепті есептің жауабы 6. Келесі 8-де 7. 20 оқушыдан сынып басшысы мен спорт жұмыстарына жауап берушіні таңдаудың қанша тәсілі бар делінген. Бұл есеп бізде қайталанбайтын орналастырумен шығарылады. Сонда бізде осы формулаға қойып есептейтін болсақ, n-іміз 20-ға тең, k-іміз 2-ге тең. Себебі k дегеніміз бізде сынып басшысы мен спорт жұмысы деген 2 жұмыс атқарылған, сол себепті біз оны 2 деп аламыз. Сонда мәндерді орнына қойып есептейтін болсақ, 20 факториал бөлінген 20 минус 2 факториал тең болады. 20 факториал бөлінген 18 факториал тең, 20 факториалды 18 факториал көбейтілген 19 көбейтілген 20 деп өрнектей аламыз. Сонда алымдағы 18 факториал мен бөлімдегі 18 факториалдар жойылып, жауабы 380-ге тең болады. Келесі 8-де 7-ші есеп. 3, 4 және 5 бағаларының бірін екі оқушыға қоюдың қанша тәсілі бар делінген. Бізде 3 баға берілген және 2 оқушы берілген екен. Сонда біз бұл есепті ұяшықтар әдісімен шығарамыз. Сонда бізде 3 бағаны бірінші оқушыға 3 тәсілмен қоя аламыз. Яғни 3-ті де қоя аламыз, 4-ті де қоя аламыз, 5-ті де қоя аламыз. Сол себепте бірінші оқушыда 3 таңдау бар. Екінші оқушыда да 3 таңдау бар. Себебі біз бұл жерде қайталанбайтын делінген жоқ, қайталанатын. Яғни бізде екінші оқушы 3-ті де, 4-ті де, 5-ті де қоя аламыз. Енді осы сандарды бір-біріне көбейтсек, бізде 9 шығады. Яғни есептің жауабы 9. Келесі С деңгейіндегі есептерді қарастырамыз. Ең алдымен 8-де 8-ші есептің бірінші есебі 2 фигураны 6 түспен бояудың қанша тәсілі бар делінген. Бұл есеп бізде қайталанбайтын орналастырумен шығарылады. Ондағы n-іміз 6-ға тең, k-іміз 2-ге тең. Енді осы мәндерді формулаға қойып есептейтін болсақ,
а 6-дан 2 тең болады. 6 факториал бөлінген 6 минус 2 факториал тең, 6 факториал бөлінген 4 факториал тең. 6 факториалды 4 факториал көбейтілген 5 көбейтілген 6 деп өрнектей аламыз. Сол себепті бөлімдегі 4 факториал мен алымдағы 4 факториалдар жойылып, 5-ті 6-ға көбейтеміз, сонда 30 шығады. Яғни есептің жауабы 30. Келесі 8-8 есептің екінші есебі. 1 және 2 цифрларының көмегімен жазылатын мыңнан кіші натурал сандар қанша? Яғни біз 1 және 2 цифрларын ғана пайдаланып, мыңнан кіші натурал сандарды құруымыз керек. Яғни сандар 1 және 2 цифрларынан ғана тұру тиіс. Мыңнан кіші сандар 1-ден 999-ға дейінгі сандар, сондықтан біз 1, 2 және 3 таңбалы сандарды қарастырамыз. Яғни ең алдымен 1 таңбалы сандар. 1 таңбалы сандарға 1 және 2 кіреді. 2 таңбалы сандарға біз 11, 12, 21, 22 сандарын кіргіземіз. Ал 3 таңбалы сандарды табу үшін біз ұяшықтар әдісін қолданайық. Ең алдымен бірінші орынға біз 1 немесе 2 келе алады. Сол себепте бізде бірінші орында 2 нұсқа бар. Ал екінші орынға да 1 немесе 2 келе алады. Сол себепті бізде 2 нұсқа бар. Ал үшінші орынға тоже 1 немесе 2 келе алады. Сол себепті бізде 2 нұсқа бар. Енді осы нұсқаларды бір-біріне көбейтсек, бізде 8 шығады. Яғни біз таңдаулыларды тапсақ, яғни бізде 1 таңбалы сандарда 2 таңдау бар, 2 таңбалы сандарда 4 таңдау бар, 3 таңбалы сандарда 8 таңдау бар. Енді осы таңдауларды бір-біріне қоссақ, 2 қосылған 4 қосылған 8-тен 14. Есептің жауабы 14. Келесі 8-9 есеп теңдеуде шешіңдер. А x-тен 2 тең 20. Бұл есеп қайталанбайтын орналастырумен шығарылады, яғни а nk тең болады, n факториал бөлінген n минус k факториалға. Сонда мәндерді орнына қойып есептейтін болсақ, а x-тен 2 тең x факториал бөлінген x минус 2 факториал. Енді осы теңдеуде 20-ға теңестіреміз, x факториал бөлінген x минус 2 факториал тең 2-ге, тең 20-ға. Сонда бізде x минус 2 факториал көбейтілген x минус 1 көбейтілген x бөлінген x минус 2 факториалға, оны теңестіреміз 20-ға. Алымдағы x минус 2 факториал мен бөлімдегі x минус 2 факториалдар жойылып, x минус 1-ді көбейтеміз x-тен 20-ға тең болады. Енді осы теңдеуде есептейтін болса, x квадрат минус x минус 20 тең 0. Сонда бізде x1-іміз минус 4-ке, x2-іміз 5-ке тең болды. Бірақ біз минус 4 деген мәнді алмаймыз, себебі біз есептің берілгенінде 2-ден үлкен сандарды алуымыз керек. Сол себепті біз 5 санды ғана аламыз. Сонда есептің жауабы бізде 5. Келесі, екінші есеп по x-тен 24. Бұл есеп бізде қайталанбайтын алмастыру. Сонда әрі қарай есебіміз x факториал тең 24-ке, x факториал тең 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3 көбейтілген 4-ке. Яғни 24 дегеніміз 4-ке теңгі сандардың көбейтіндісі. Сонда x факториал тең 4 факториал. Сонда есептің жауабы 4 факториалға тең. Келесі. Үшінші есеп а x-тен 2 тең x көбейтілген x минус 1-ге. Бұл есеп қайталанбайтын орналастырумен шығарылады. Енді мәндерді орнына қойып есептейтін болсақ, x факториал бөлінген x минус 2 факториал тең x көбейтілген x минус 1-ге. Сонда x минус 2 факториал көбейтілген x минус 1 көбейтілген x бөлінген x минус 2 факториал тең x көбейтілген x минус 1-ге. Алымдағы x минус 2 факториал мен бөлімдегі x минус 2 факториалдары жойылып, қалған мәндерді жазатын болсақ, x минус 1 көбейтілген x тең x көбейтілген x минус 1-ге. Бұл жерде бізде есептен берілгенде 2-ден үлкен сандарды қарастырыңдар денілген. Сол себепте біз бұл есептің жауабы жоқ деп аламыз. Келесі 8-10 есеп теңдеудің түбірлерін табыңдар. А x-тен 3 тең 14x минус 2x квадрат. Бұл есепте қайталанбайтын орналастырумен шығарылады. Мәндерді орнына қойып есептейтін болсақ, x факториал бөлінген x минус 3 факториал тең 14x минус x квадратқа. Сонда x минус 3 факториал көбейтілген x минус 2 көбейтілген x минус 1 көбейтілген x бөлінген x минус 3 факториал тең x көбейтілген 14 минус 2x-ке. Алымда x минус 3 факториал мен бөлімдегі x минус 3 факториалдар жойылып, қалған мәндерді жазатын болсақ, x көбейтілген x минус 1 көбейтілген x минус 2 тең x көбейтілген 14 азайтылған 2x. Теңдеудің оң жағында x пен сол жағында x-тер жойылады. Сонда жақшаны ашатын болсақ, x квадрат минус x минус 12 тең 0, x тең 4-ке. x тең минус 3 деген мәнді ала алмаймыз, себебі есептің берілгенде 3-тен үлкен сандарды қарастыр деген. Сол себепте есептің жауабы 4.
Келесі 8-ден 10 есебінің екінші есебі. А x'тен 3, 20x плюс а x'тен 3-тен 20x плюс 4x квадрат. X факториал бөлінген x минус 3 факториал тең 20x плюс 4x квадратқа тең. Енді әрі қарай есептейтін болсақ, x минус 3 факториал көбейтілген x минус 2 көбейтілген x минус 1 көбейтілген x бөлінген x минус 3 факториал тең 20x плюс 4x квадратқа. Алымдағы x минус 3 факториал мен бөлімдегі x минус 3 факториалдар жойылып, қалған мәндерді жазатын болсақ, x минус 2 көбейтілген x минус 1 көбейтілген x тең x көбейтілген 20 қосылған 4x. Теңдіктің оң жағында x мен сол жағында x-тер жойылады. Сонда қалған мәндерді ашып қарастыратын болсақ, x квадрат минус 7x минус 18 тең 0. Сонда x тен 9-ға тең болады. Ал x екіміз минус 2-ге тең болды. Бұл мәнді ала алмаймыз, себебі есептің берілгенде 3-тен үлкен сандарды қарастыр деген. Сол себепті есептің жауабы 9-ға тең. Келесі 8-де 10-шы есептің 3-ші есебі. А x'тен 3-тен 2x куб минус 5x квадрат минус 6x. Бұл есеп қайталанбайтын орналастырумен шығарылады. Сол себепті формулаға қойып есептейтін болсақ, x факториал бөлінген x минус 3-тің факториалы тең 2x куб минус 5x квадрат минус 6x. Сонда x минус 3-тің факториалы көбейтілген x минус 2 көбейтілген x минус 1 көбейтілген x бөлінген x минус 3 факториалы тең 2x куб минус 5x квадрат минус 6x. Алымындағы x минус 3 факториалының бөліміндегі x минус 3 факториалдар жойылып, қалған мәндерді жазатын болсақ, x минус 2 көбейтілген x минус 1 көбейтілген x тең x көбейтілген 2x квадрат минус 5x минус 6. Теңдіктің оң жағында x пен сол жағындағы x-тер жойылады. Сонда қалған мәндерді жазатын болсақ, x квадрат минус 2x минус 8 тең 0-ге тең болады. Сонда x-міз 4-ге тең. Ал x екіміз минус 2-ге тең делінген, бірақ біз бұл мәнді ала алмаймыз, себебі есептің берілгенде а x-тен 3 делінген. Сол себепті біз x-тен минус 2 деген мәнді ала алмаймыз. Сол себепті есептің жауабы 4-ге тең.